Бірінші мені құттықтап қойды. Балдарға береміз. Видео түсіріп алдым. Таныдың ба, апа? Кім? Ал, айтшы. Шапалақ, шапалақ. Кел, мә. Кітапша ма? Бер. Жеткізе алмайды екен мына. Қалды мынау келін. Соның бәрін естісін деп жатырмын мен мынау. Артыңдағы қайындарың, абысындарың, келіндерің осындай бізді көтермелеп не қылып жатқанға. Мынау балаларымды сөйтіп істеп сондай не қылып, мінекей, әйтеуір шүкір, міне. Қалқам, жаман жерге келген жоқсың, жаман әулетке келген жоқсың. Қалдығын жақсы жер, жер өскен жерім, өнген жерім. Кім бәлешенің әулеті деген балаларым деген атағым шығар. Шүкір, енді қалған жерде сен екеуің, Талғатпен екеуің бірлік болып, ауызбіршіліктер болып, біріңді бірің сыйлап, кем кетік болар, болса да соның біреуін кешіре қойып, қайтадан артынан түзеп, ақыл қылып, біріңді бірің сондай не қылыңдар қалқам, мінекей. Мынау бауырларың, мінекей, қалқам, сонша келдіңдер, міне сендер әкеміз бен әжемізді тегіс деп. Құдай біздің жолымызды сендерге берсін.